Сәлем, менің есімім Дидар. Мен контент мейкермін. Бір сөзбен видеомонтаж ғой. Видеомонтажбен айналысатындықтан сендерге өзімнің ескі видеоларымды көрсім келіп тұр. Осыдан примерно 2-3 жыл бұрынғы. Қалай ойлайсыңдар? Қызық па? Впервые кривляюсь на камеру. Короче, в общем, сол, давайте кеттік. Қызық болса, бастайық. Чё, я блогер? Короче, вот мен видеом. Давайте көрейік. Чё? Ладно. Бұл мен 2 жыл бұрынғы видеом. Сәлем достар, сендермен бірге мен Қастремер. Даусымды көрдіңдер ма? Ё-моё. 2 жыл бұрынғы даусым осындай болған, кстати. Бүгінгі видеороликте мен сендерге мен сендерге өзімді жеке студиямды көрсетемін. Ой-ой. Студияны өзгертпей тұрып, оның түрі осындай болды. Небәрі 3 күнде менің бөлмем бұлай өзгерді. Мемдарды қолданғанмын сол кезде. Уф, не деген эдит мынау, ё-моё, ішкер эдит. Ішкер. Мә, стол қайда дейтіндерге мен столды ауыстырдым. Мына столды ақ түске краскіледім. Көрдіңдер ма, мен бәрін өз қолыммен істегем ғой. Кстати, ол стол мынау тұр, беті уже мынау кірледі, кстати, стол ауыстыру керек. Қыс қой енді деймін. Кстати, 2 жыл бұрын қыста түсірілген видео ғой бұл. Жаңа жылдан кейін түсірілген видео. Қателеспесем, 3 январда шыққан екен. В общем, қалай болған басынан бастап түсіндірейін да. Как будто тұмауратып тұрған сияқтын дауысым ше. Монтаж дейсің ғой, кетті. Кстати, мен комнатым, ол арғы жақта, мен қазір залда отырмын. Қу жер. Ой, кешіріңдер. Мынаған енді кішкене магия қосса, мынау шығады. Қисық түсірген ғой, ё-моё. Жаңа жылдық гирлянданы алдым да, столдың астына осылай жабыстырып қойдым. Бір жағынан жаңа жыл Кезе тұрғанша домашка ше. Абойды айтпай қойын енді. Ойын кәдімгі подсветка таппадым, сосын гирлянды жабыстырып қойдым. Соңында достар осылай шықты. Короче, бұл мен 2 жыл бұрынғы видеом. Давайте келесі видеоға көшейік. Бастамай жатып угар, трэш. Социальный ролик түсіргем, кстати. Соны көрейік. Бұл социалкада енді. Бұны мен камераға түсірдім. Профессиональный камера. 1,5 жыл бұрын ау деймін. Ақша! Қайтып өзіне берсайын, мен бәрі өлмейді қойын. Бұл балдар, дворец школьниковтағы балдар, қазір әлі сияқты ау деймін. Мен ол жақтан шығып кеттім өкінішке орай. Бауырым! Менің кіші балдар, жас кіші балдар. Мә бауырым, ұмытып кетіпсің. Кетше бар еді, бағанадан бір Мана көмекте соқтым, мананың тәлігін ай. Үш болу. Ағай, зірет көрмі. Кстати, бұл социальный ролик, если что. Ағай. Адам сөйлесіп отыр ма, жоқ қой. Бар болса бар деп айтамыз. Сол, барш. Зәрәттің да көп көрді омналар. Неге күліп отырсыңдар, қазір мен шығамын просто. Кетше бар еді, бағанадан бір Қазір мен Ағай, шығамын. зірет көрмі. Просто мен шығамын да қазір, ё-моё. Ағай. Адам сөйлесіп отыр ма, жоқ қой. Бар болса бар деп айтамыз. Сол, барш. Бауырым, не істеп жатырсың? Ой, не болды?
біреуді короче тұрсын арадыш біреуді ұрып тастайтын сияқтының жайы. Ана түсіп бара жатқан бала либо түсіп өліп қал, либо мен сені мына жақтан шығарып өлтіріп тастайын деген сияқты. По-любому өлесің де тұр вообще. Білмеймін неге өйтіп түскенін, может. Жүр сөйлесейік, жүр сөйлесейік. Жалғыздықта қалдырмайтын жан серігім тоңайғанда тауып берер әр себебін сырласуға маған тек сен керек досым. Ана бала непонятно говорит, чего надо жүрді ше. Қанша рет жыртылса да кері шамай Қатысы жоқ бала ғой вообще. Соңын қуып кеттік енді. В целом қудық. Ағай, зарядка алып алдым. Ержан, блядь, заебал. Вставай, салам алейкум, вставай, заебал. Короче, типа түсі болып шықты. Түсі трагедиялар белгіледі. 2 минут 40 секундқа созып жібергенбіз ғой, ё-моё. Егер де видео ұнаса, комментарий қалдыр, лайк басып кет. Или лайк басып, сосын барып комментарий қалдыр десе. Ал қазіргі уақытта менің монтаждау уровенім осындай. Ну, конечно, өсу керек әрине, но все же қазір более-менее жақсы контент шығарамын. Егер де видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдыр. Видеоны соңына дейін көргеніңе рахмет.